Сәлем-сәлем, достар! Балапан арнасының тікелей эфирінде «Кім тапқыр» бағдарламасы. Көктем келіп, күн жылынып, керемет көңіл-күйде жүрген шығарсыңдар. Бүгін менімен бірге үйшіктер ойынын ойнауға дайынсыңдар ма? Эфир жүргізушісі мен Ақбота Нарбай. Тікелей эфир нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-7-17-2. Ойнымыздың шартын естеріне салайын. Үйшіктерді 24 жан-жануар мекен етеді. Әр жануардың терезесінде ұпай сандары мен өзге де белгілер жасырылған. Телефон шалған қатысушы мен ойынды екеуіміз бірге ойнаймыз. Алдымен қатысушы бастайды. Ол өзіне ұнаған жан-жануардың бірін таңдайды. Егер ұпай саны көрсетілсе, бірден қоржынға түседі. Кезек маған ауысады. Осылайша ойын жалғаса береді. Егер жан-жануарлардың бірін таңдағанда қызыл белгі шықса, ол ойыншы бір жолға таңдау еркінен айырылады. Тиісінше келесі ойыншы екі рет қатарынан өзіне ұнаған терезені таңдайды. Көңілсіз смайлик шыққан қатысушы бірден жеңіліс табады. Сондай-ақ себет тола алма шықса, ойыншы бірден 10 ұпайға иеленеді. Ал жеңімпаздарымызға Балапан арнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Студиямыздың байланыс нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-7-17-2. Достар, бізге хабарласқан алғашқы көрермен бар. Тікелей эфирге қосайық. Сәлем! Сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Жанерке. Жанерке, жасың нешеде? 9-да. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Алматы облысы. Бәрекелді. Ойын шартымен танысың ғой? Иә. Yeah. Жақсы, дайын болсаң, ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Мінеке Жанерке ойын экранға берілді. Алғашқы қай жануарды таңдайсың? Пингвин. Жанерке. Пингвин. Жақсы, пингвин ашылсын. Бұл терезеде екі ұпай бар екен. Кезек менде. Мен ұлуды таңдаймын. Ұлу ашылсын. Ұлудың ішінен қайтадан екі ұпай шықты. Жанерке, енді нені таңдайсың? Таспаға. Жақсы, таспаққа ашылсын. Бәрекелді, Жанерке, мен сені құттықтаймын. Сенің қоржыныңа бірден 10 алма шықты. Қоржыныңда барлығы 12 ұпай бар. Кезек менде. Мен балықты таңдайын. Балық ашылсын. Алақай, балықтың ішінен 4 алма шықты. Менің қоржынымда 6 ұпай бар. Жанерке, кезек саған ауысты. Қай жануарды таңдайсың? Көбелек. Жақсы, көбелекті ашып көрейік. Саған қызыл белгі шықты, Жанерке. Демек, мен екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болдым. Кезек менде. Мен сиырды таңдап көрейін. Сиыр ашылсын. Бұл яшықта 3 алма бар екен. Мен тағы да бір рет таңдаймын. Аю ашылсын. Осы жолы маған 1 алма түсті. Менің қоржынымдағы жалпы ұпай 10. Жанерке, кезек сенде. Жолбарыс. Жақсы, жолбарыс ашылсын. Бұл яшықта 1 ұпай бар екен. Қоржыныңда барлығы 13 ұпай бар. Кезек маған ауысты. Мен итті таңдаймын, ит ашылсын. Иттің ішінде 2 ұпай жасырылған екен. Қоржынымда 12 ұпай бар. Жанерке, кезек сенде. Араны таңдаймын. Жақсы, араны ашып көрейік.
араның ішінде 5 ұпай жасырылған екен. Сенің қоржының да барлығы 18 ұпай. Кезек маған ауысты. Осы жолы мен бүркітті таңдаймын. Бүркіт ашылсын. Бүркіттің ішінен 3 ұпай шықты. Қоржыныма 3 ұпай қосылды. Жанерке, енді сен таңдайсың? Түлкіні таңдаймын. Жақсы, түлкі ашылсын. Түлкінің ішінен 2 ұпай шықты. Қоржыныңда барлығы 20 ұпай. Кезек менде, мен зебраны таңдап көремін. Зебра ашылсын. Зебраның ішінен 3 алма шықты. Қоржынымда барлығы 18 ұпай бар. Ал Жанерке, кезек сенде. Нені таңдайсың? Арыстанды таңдаймын. Жақсы, аң патшасы ашылсын. Арыстанның ішінде 5 алма жасырылған екен. Қоржыныңдағы жалпы ұпай 25. Кезек менде. Мен жылқыны таңдаймын, жылқы ашылсын. Бұл ұяшықта бір алма бар екен. Қоржынымда барлығы 19 ұпай бар. Жанерке, кезек сенде, қай жануарды таңдайсың? Пілді таңдаймын. Жақсы, пілді ашайық. Пілдің ішінен қайтадан 2 ұпай шықты. Сенің қоржыныңда барлығы 27 ұпай бар. Ал енді кезек менде, мен тауықты таңдап көремін. Тауық ашылсын. Тауықтың ішіне 5 ұпай шықты. Менің қоржынымда 24 ұпай бар. Жанерке, қай жануарды таңдайсың? Түйе. Түйе ашылсын. Бұл терезеден 4 ұпай шықты. Қоржыныңда барлығы 31 ұпай бар. Ал енді мен таңдаймын. Мен ешкіні таңдайын, ешкі ашылсын. Бұл терезеден 1 ұпай түсті. Қоржыныңда барлығы 25 ұпай бар. Жанерке, осы жолы қай жануарды таңдайсың? Қоян. Жақсы, қоян ашылсын. Қоянның ішінен 4 алма шықты. Бәрекелді Жанерке, қоржыныңда 35 ұпай бар. Сен менен 10 ұпайда алда келе жатырсың. Ал енді мен таңдаймын. Осы жолы керікті таңдайын. Керік ашылсын. Керіктің ішінен 3 ұпай шықты. Қоржынымдағы жалпы ұпай 28. Жанерке, кезек сенде, таңдай ғой. Қойды таңдаймын. Қой ашылсын. Қойдың ішінде 4 ұпай жасырылған екен. Сенің қоржыныңда барлығы 39 ұпай бар. Бәрекелді Жанерке. Кезек менде, мысықты таңдайын, мысық ашылсын. Мысықтың ішінде 5 алма бар екен. Жанерке мен байланыс үзіліп кеткен сияқты. Жанерке. Жанерке мен байланыс үзіліп кетіпті. Жанерке, хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Достар, тікелей эфир нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 87-17-2. Достар, біз бүгін тікелей эфирде үйшіктер ойынын ойнап жатырмыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем. Сәлем. Сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Айлин. Жақсы. Айлин, иә? Иә. Айлин, жасың нешеде? 7-де. Бәрекелді. Қай қаладан хабарластың? Қарағанды. Тамаша, ойын шартымен танысың ғой?
Я. Ендеше ойнымызды бастайық. Ал ойын экранға берілсін. Неке Айлин, ойын экранға берілді. Бірінші қай жануарды таңдайсың? Жолбарыс. Жақсы, жолбарыс ашылсын. Жолбарыстың ішінен бір ұпай шықты. Ал кезек менде. Мен қойды таңдаймын, қой ашылсын. Маған бірден қызыл белгі шықты. Айлин, демек сен екі рет таңда мүмкіндігіне ие болдың. Ал таңдай ғой. Қоян. Жақсы, қоянды ашайық. Қояндың ішінде 5 алма жасырылды. Сенің қоржыныңда барлығы 6 пай бар. Айлин, сен тағы да бір рет таңдайсың. Түйе. Жақсы, түйе ашылсын. Түйенің ішінен 3 ұпай шықты. Қоржыныңда енді 9 ұпай бар. Кезек менде. Мен аюды таңдаймын. Аю ашылсын. Аюдың ішінен 2 ұпай шықты. Кезек сенде, Айлин. Піл. Таңдай ғой. Піл. Жақсы, пілді ашып көрейік. Тағы да 2 ұпай түсті. Қоржыныңда 11 ұпай бар. Кезек менде. Мен пингвинді таңдаймын. Пингвин ашылсын. Қоржыныма 2 ұпай түсті. Менде барлығы 4 ұпай бар. Айлин, сен тағы бір рет таңдайсың. Таңдай ғой. Ит. Жақсы, ит ашылсын. Иттің ішінен 1 ұпай шықты. Ал, Айлин, сенің қоржыныңда барлығы 12 ұпай бар. Кезек менде. Мен зебраны таңдаймын. Зебра ашылсын. Ал зебраның ішінен 5 ұпай шықты. Қоржынымда барлығы 9 ұпай бар. Алақай. Айлин, кезек сенде. Осы жолы қай жануарды таңдайсың? Арыстан. Жақсы, арыстан ашылсын. Арыстанның ішінен 4 ұпай шықты. Қоржыныңда барлығы 16 ұпай бар. Бәрекелді. Кезек менде. Мен ұлуды таңдап көремін. Ұлу ашылсын. Ұлудың ішінен 3 алма шықты. Қоржынымда 12 ұпай бар. Айлин, енді сен таңдайсың. Таңдай ғой. Көбелек. Жақсы, көбелек ашылсын. Бұл ұяшықта 5 алма бар екен. Сенде барлығы 21 ұпай бар. Ал енді кезек менде. Мен араны таңдап көрейін. Ара ашылсын. Бұл терезеде 3 алма бар. Қоржынымда 15 ұпай бар. Енді сен таңдайсың, Айлин. Кезек сенде. Түлкі. Жақсы, түлкі ашылсын. Әттеген ай, Айлин, саған көңілсіз майлық шықты. Көңіл күйің түспесін, келесі кезде хабарлас, мүмкін сен жеңімпаз атанасың. Сау бол, хабарласқаныңа рахмет. Достар, тікелей эфирдің нөмірін тағы бір қайталайын. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-717-2. Ал ойын шарты өте оңай. 24 жан-жануарды кезектесіп таңдаймыз. Әр жануар ашылған кезде ұпай саны шықса, қоржынымызға түседі. Қызыл белгі шыққан ойыншы қарсыласына кезек береді. Ол екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болады. Себет ола алмада 10 ұпай бар екенін ұмытпаңдар. Көңілсіз смайлик шықса, ойыншы бірден жеңіліс табады. Ойын сол сәтте тоқтайды. Ойын шарты өте қызықты, әрі оңай. Тікелей эфир нөмірі 79-77-71
және 79-77-72. Астана қаласының коды 87172. Хабарласыңдар, достар. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем, досым. Сәлем. Есімің кім? Жауғар. Жақсы. Жасың нешеде? 5-те. Бәрі келді. Қай қалада хабарластың, жалғас? Астана. Тамаша. Бүгін біз сенімен үйшіктер ойынын ойнаймыз. Ойын шартын білесің ғой? Жалғас, дайын болсаң, ойынды бастайық. Ойын экранға берілсін. Жақсы. Мінеке, Жалғас, ойын экранға берілді. Алғашқы қай жануарды таңдайсың? Қой. Жақсы, қойды ашып көрейік. Қойдың ішінен бір алма шықты. Кезек менде. Мен балықты таңдаймын. Балық қашылсын. Алмаған екі ұпай түсті. Жалғас, кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Ара. Жақсы, ара ашылсын. Қабат деген ай, Жалғас. Саған көңілсіз майлық шықты. Көңілкейін түспесін. Келес кізде хабарласып көр. Бәлкім сен жеңін пазатанасың. Сау бол, хабарласқаныңа рахмет, Жалғас. Достар, ойнымызды жалғастырайық. Ешіктер ойнында сәттілік серік болса жеткілікті. Көңілсіз майлик шықса, ойын тоқтатылады. Ал біз жан жануарларды таңдағанда, бізге пайсаны шығады. Ойнымызға қатысқын келсе, 79-77-72 нөмірлеріне хабарлас. Астана қаласының коды 87172. Достар, бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Атым Қымбат. Қымбат, жасың нешеде? Жасым 8-де. Бәрі келді. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Байланыс үзіліп кеткен секілді. Жақсы, тікелей эфир нөмірін тағы бір қайталайын. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 87172. Достар, сендер хабарласқанша жан жануарлың көру қабілеті туралы қызықты деректермен бөлісейін. Сонаның көру өрісі өте кең. Тіпті артында не тұрғанын байқай алады екен. Қарақұс көзін өткірлігімен ерекшелінеді. Ол 3 шақырым қашықтағы қоянды көре алады. Ең үлкен көзді балық атағын амазондық тор көзді балық иеленеді. Олардың көздері төбесінде орналасқандықтан су астында ғана емес, бір мезетте су бетінде шолып өте алады. Жыртқыш құстардың көздері адамнан 30 есе жақсы көреді. Міне осындай қызық деректер бар. Ақпаратым сендерге ұнады деген ойдамын. Достар, тікелей эфир нөмірін тағы бір қайталайын. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 87172. Достар, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Айым. Бәрі келді, Айым. Жасың нешеде екен? 9-да. Жақсы. Қай қалада хабарластың? Қарағанды. Тамаша. Ойын шартымен танысың ғой? Иә. Yeah. Ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Мінеке, Айым, ойын экранға берілді. Бірінші қай жануарды таңдайсың? Қой. Жақсы, қой ашылсын.
қойдың ішінен бір ұпай шықты. Кезек менде. Мен керікті таңдаймын, керік ашылсын. Керіктің ішінен төрт ұпай шықты. Айым, кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Піл. Жақсы, піл ашылсын. Қоржыныңа бес ұпай қосылды. Қоржыныңда барлығы алты ұпай бар. Кезек менде, мен тасбақаны таңдап көрейін. Тасбақа ашылсын. Алақай, тасбақаның ішінен қайтадан төрт ұпай шықты. Менің қоржынымда барлығы сегіз ұпай бар. Айым, кезек сенде. Осы жолы нені таңдайсың? Пингвин. Жақсы, пингвин ашылсын. Айым, саған көңілсіз смайлик шықты. Көңіл күйің түспесін. Бізге тағы да хабарласып көр. Сау бол, хабарласқаныңа рахмет. Досым, тікелей эфирге қоңырау шал, жеңімпаз атан. Байланыс нөміріміз 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 87-17-2. Үйшіктер ойынын ойнауға асық екеніңді білемін. Ендеше хабарлас. Бұл ойынды менімен бірге ойнайсыңдар. Ойын шарты өте оңай. 24 жан-жануарды кезектесіп таңдаймыз. Әр жануар ашылған кезде ұпай саны шықса, қоржынымызға түседі. Қызыл белгі шыққан ойыншы қарсыласына кезек береді. Ол екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болады. Көңілсіз смайлик шыққан ойыншы жеңіліс табады. Ойын сол сәтте тоқтайды. Ойын шарты өте қызықты. Достар, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем! Сәлем! Сен тікелей эфирдесің, есімің кім? Диас. Жақсы. Диас. Жасың нешеде? Онда. Бәрекелді. Қай қалада хабарластың? Тараз. Тамаша. Ойын шартымен танысың ғой? Иә. Yeah. Ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Мінекей, Диас, ойын экранға берілді. Алғашқы қай жануарды таңдайсың? Тауық. Жақсы, тауық ашылсын. Бұл терезеде бір алма бар екен. Кезек менде. Мен ұлуды таңдаймын, ұлу ашылсын. Ұлудың ішінен үш алма шықты. Диас, кезек сенде. Таңдай ғой. Жылқы. Жақсы, жылқы ашылсын. Жылқының ішінен бір ұпай шықты. Қоржыныңда екі ұпай бар. Ал енді кезек менде. Мен қасқырды таңдап көремін. Қасқыр ашылсын. Бұл ұяшықта бес алма жасырылған екен. Менің қоржынымда барлығы сегіз ұпай бар. Диас, кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Жақсы, бүркіт ашылсын. Диас, саған көңілсіз смайлик шықты. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Көңіл күйің түспесін. Келесі жолы тағы да хабарлас. Достар, ойынымызды жалғастырайық. Тікелей эфир нөмірін тағы бір қайталайын. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 87-17-2. Ал жеңімпаздарымызға Балапан арнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем! Сәлем! Сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Сезім. Сезім. Жасың нешеде? Бесте. Бәрекелді. Қай қалада хабарласып тұрсың? Алматы. Тамаша. Ойын шартымен танысың ба? Иә. Yeah. Бүгін екеуміз үйшіктер ойынын ойнаймыз. Дайын болсаң, ойын экранға берілсін. Мінекей, Сезім, ойын экранға берілді.
Сен бірінші таңдайсың. Таңдай ғой. Сезім. Тау. Кезек сенде, таңдай ғой. Сер. Жақсы, сыйыр ашылсын. Сыйырдың ішінен екі алма шықты. Кезек менде. Мен аюды таңдап көремін. Аю ашылсын. Аюдың ішінен төрт алма шықты. Сезім, кезек сенде. Ешкін. Ал, таңдай ғой. Ешкін. Жақсы, ешкін ашып көрейік. Бұл терезеде бір алма жасырылған екен. Қоржыныңда барлығы үш ұпай бар, Сезім. Ал енді кезек менде. Мен көбелекті таңдаймын, көбелек ашылсын. Алақай, қоржыныма үш ұпай қосылады. Менде барлығы жеті ұпай. Сезім, осы жолың енді таңдайсың. Тасбақа. Жақсы, тасбақа ашылсын. Тасбақаның ішінен бес алма шықты. Сенің қоржыныңда енді сегіз ұпай бар. Ал енді кезек менде. Осы жолы мысықты таңдаймын. Мысыққа ашылсын. Алақай, қайтадан үш ұпай шықты. Қоржынымда он ұпай бар. Сезім, енді сен таңдайсың. Балық. Жақсы, балықты ашайық. Балықтың ішінен бір ұпай шықты. Қоржыныңдағы жалпы ұпай тоғыз. Ал енді кезек маған ауысты. Мен қойды таңдаймын, қой ашылсын. Осы жолы маған төрт ұпай шықты. Менің қоржынымда он төрт ұпай бар. Сезім, кезек сенде. Қой. Қай жануарды таңдайсың? Жақсы, піл ашылсын. Қоян ашылсын. Сезім, саған көңілсіз смайлик шықты. Көңіл күй түспесін, бізге тағы да хабарлас. Бәлкім жеңімпаз атанасың. Сау бол, хабарласқаныңа рахмет. Достар, тікелей эфир нөмірін тағы бір қайталайын. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-7-2. Достар, тікелей эфирде біз бүгін үйшіктер ойнын ойнадық. Ойын шарты өте оңай. 24 жан-жануарды кезектесіп таңдаймыз. Әр жануар ашылған кезде ұпай саны шықса, қоржынымызға түседі. Қызыл белгі шыққан ойыншы қарсыласына кезек береді. Ол екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болады. Көңілсіз смайлик шыққан ойыншы жеңіліс табады. Ойын сол сәтте тоқтайды. Тағы да, егер себет толы алма шықса, қоржынына бірден 10 ұпай түседі. Ойын шарты өте қызықты. Достар, осымен кім тапқыр бағдарламасына берілген уақыт аяқталып қалыпты. Балапан арнасы қосылу болсын. Бізге хабарласуды ұмытпаңдар. Тікелей эфирде келесі кездескенше сау болыңдар, достар!